Шығар, дұрыс па? Барып құртып келетін шығарсыз бір нәрсені. Ал біздің қазақта ол әуел бастан айтып қойған: өнер алды не дейді, қызыл тіл дейді. Несі ба, өнердің түрі көп екен, неше түрлі өнер көп: оқ атқанда тиынға тигізетін, ана аттың үстінде шабатын, шабатын, жүзетін, енді білмеймін, өнер көп енді. Бірақ сол өнердің ішінде ең төресі, шыңы – қызыл тіл, сөйлей білу. Сол үшін басқа халық қайдам, араб халқында да бар ол, біздің қазақ халқында тілді сыйлаған кезінде. Енді қазір ондай дәрежеге бармаймыз біз, қазір өйтіп тілді сыйламаймыз, біз уәжге де тұрмай бара жатырмыз, құдай бет аулақ қылсын. Қазір бізге кетіп бара жатқан нәрсеміз көп, бірақ соған оралайық деп айтып жатырмын. Баяғыдағылар уәжге де тұрған, сөздің төркінін де түсінген. Қазір біреуге андай қағазға орап сөйлесең, түсінбейді да. Кейде үлкен қаланың адамдарына барып, бір әспеттеп қағазға орап сөйлесең, бетіңе бақырып